Hello dear students, how are you? Сәлем достар, қалайсыздар? Жақсыздар ма? Бүгін біз керемет тақырыпты өтеміз. Ол тақырыптың аты past simple, яғни өткен шақ. Негізі өздеріңіз білетіндей, өткен шақты оқиғаның өткен шақта болып өткендігін айтуда қолданады қазақ тілінде, ағылшын тілінде де дәл солай. Енді ағылшын тілінде өткен шақтың жасалуы үш түрлі болады. Біріншісі ол естеріңізде болса, to be арқылы жасалынатын сөйлемдердің өткен шаққа ауысуы. Яғни ол былай. Мысалы, өздеріңіз естеріңізде болса, to be қай кезде қолданатын еді? Яғни ол мамандықты айтқанда, түр сипатын айтқанда, қайда екенін айтқанда, яғни етістік қатыспайтын сөйлемдерде бізге көмекке to be келетін еді. Дәл сол сияқты енді жасап көрейік. Енді осы жерде бір есте сақтайтын нәрсе, am мен is бұрын соңды қолданған болса, енді өткен шақта am мен is-дің орнына was келеді. Және де are-дің орнына were келеді. Соны есте сақтайық. Ол қалай болады? Ол былай болады. Мысалы, I'm a student, мен студентпін. Егер мен студент болғанмын 3 жыл бұрын десе, am-ді неге ауыстырамыз? Was-ға ауыстырамыз да, сонда I was a student 3 years ago. Яғни ago деген, яғни алдын деген мағына береді. Яғни мысалы 3 жыл бұрын болса 3 years ago, 2 жыл бұрын болса 2 years ago деген сияқты қоя бересіз. Яғни ago деген алдын деген мағынаны береді. Немесе, мысалы, тағы айтып көрейік. Мысалы, ағылшын тілінде шаршау дегенді, негізі ол шаршау ағылшын тілінде сын есім, сол үшін to be мен жүреді. Мысалы, I am tired, яғни мен шаршаңқымын, шаршадым деген мағынаны білдіреді. Енді өткен шаққа ауыстыратын болсақ, am-ді неге ауыстыра саласыз? Was-ға ауыстыра саласыз. Яғни I was tired. Енді мысалы айтып көрейік, ол қыз шаршады дейтін болсақ, ол дәл шаршап тұрса she is tired. Егер өткен шақта, яғни кеше шаршап еді дегенді айтқыңыз келсе, she was tired yesterday. Яғни is-ді was-ға ауыстырып жібердік, яғни алмастырдық. Енді жүретін жерлерді айтып көрейік. Мысалы, олар шаршады деп айтатын болсақ, they are tired, яғни олар шаршап тұр қазір, ал өткен шаққа ауыстыратын болсаңыз, they were tired. Немесе, мен үйдемін деген I am at home, өткен шақта үйде болып едім кеше десеңіз, I was at home yesterday. Көрдіңіздер ғой. Егер олар қазір үйде болса, they are at home, яғни үйде олар қазір. Егер олар үйде болып еді кеше дейтін болсаңыз, they were at home yesterday. Түсінікті ғой, иә? Яғни ол бірінші жағдай. To be-дің am мен is-дің was-ға ауысуы, немесе to be-дің are-ның өге ауысуы. Ол бірінші жағдай. Енді екіншісі дұрыс етістіктің жасалуымен болады. Ол қалай? Ол былай. Мысалы, I work, мен жұмыс жасаймын. Мен жұмыс жасадым кеше деп айтқыңыз келсе, етістік, яғни work-қа ed жалғай саласыз. Сонда I worked yesterday. Мысалы, мен кеше жұмыс жасадым деген мағынаны береді. Тағы да бір мысал айтып көрейік. I play tennis, яғни мен теннис ойнаймын. Ал егер мен теннис ойнадым кеше демесе, 2 күн бұрын деп айтайық, онда I played tennis 2 days ago. Яғни 2 күн бұрын теннис ойнадым деген. Яғни етістікке ed жалғайсыз. Соны есен шығармаймыз. Енді осы жерде заңды сұрақ туындайды. Қайсысы дұрыс етістік, қайсысы бұрыс етістік, мен қалай анықтаймын деген. Ол үшін сіз бұрыс етістіктің, яғни тізімін алып жаттауыңыз керек. Мысалы, ағылшын тілінде go деген ол бұрыс етістік. Сол үшін оған ed жалғанбайды. Оның өткен жағы went болады. Яғни оны жаттауымыз керек. Енді қараңыздар, дұрыс етістіктің жасалуы туралы айтып жатырмыз. Яғни тағы I work, мысалы десе мен жұмыс жасаймын, мен жұмыс жасадым кеше болса I worked yesterday. I play tennis, мен теннис ойнаймын жалпы, ал егер мен кеше теннис ойнадым болса I played tennis yesterday деген шықты, иә? Енді болмыс формасы қалай болады? Естеріңізде ма? Present simple'да болмыс форма жасағанда етістікке не келетін еді көмекке? Don't келетін еді. Мысалы, мен теннис ойнамаймын. I don't play tennis. Егер мен ойнамадым 3 күн бұрын десеңіз, don't орнына didn't келе салады. Сонда I didn't play tennis 3 days ago. Яғни 3 күн бұрын теннис ойнаған жоқпын деген шығады. Немесе, мен жұмыс жасаймын. I work. Мен жұмыс жасадым, өткен шаққа ауыстыратынымыз I worked. Және де енді мен жұмыс жасамадым десе көмекке didn't келе салады. Осы жерде бір есте сақтайтын жайт, didn't, don't келгенде, яғни көмекшілер келгенде етістік бастақ формасында жүреді. Яғни былай айтпайсыз, I didn't work деп айтпайсыз. I didn't work болады. Соны есте сақтаймыз. Яғни didn't көмекке келгенде, немесе did көмекке келгенде етістік бастақ формада жүреді. Мысалы, сен жұмыс жасайсың, you work, сен жұмыс жасадың кеше, you worked yesterday. Енді сен жұмыс жасадың ба дейтін болса, сұраулы формада бізге көмекке did келеді, сөйлемнің алдына шығады. Сонда қалай болады? Did you work yesterday? Немесе есте сақтау үшін мына нәрсені есте сақтаңыздар. Present simple мен past simple салыстыра саласыз. Қараңыз.
Present simple'да мен жұмыс жасаймын, I work. Өткен шақта ed жалғас, I worked. Болмыс формасында I don't work, present simple'да, ал past simple'да I didn't work. Яғни мен жұмыс жасамадым деген don't нуна didn't келеді. Енді сұраулы формада сен жұмыс жасайсың ба болса, do you work? Яғни сұраулы формада өткен шақ болатын болса, did you work? Осы бір формада жаттап алсаңыз жеткілікті болады. Енді біз бұрыс етістіктерді өтеміз. Яғни үшінші жасалу жолы ол бұрыс етістіктер арқылы. Мысалы, ағылшын тілінде I go to university, яғни мен университетке барамын. Жалпы, ал егер мен 3 күн бұрын бардым десе, I went to university 3 days ago. Яғни не шықты? Go сөзі went болып өзгеріп кете салды. Яғни ол жерде ешқандай бір логиканы қоспайсыз, тек жаттап аласыз. Енді тағы бір айтып көрейік, мысалы, мысалы, I get up at 7 o'clock. Яғни мен 7-де оянамын, жалпы. Ал егер мен 7-де ояндым кеше дейтін болсаңыз, I got up, яғни got up yesterday, мысалы, яғни мен at 7 o'clock, яғни мен кеше 7-де ояндым деген шықты. Яғни оны тек қана не істейміз? Жаттап аламыз. Get-тің өткен жақ формасы got болады, немесе бағанағы eat, яғни жеудің өткен жақ формасы ate болады деген сияқты тек қана жаттап аламыз. Яғни қазір vocabulary бөліміне өтсеңіздер, vocabulary бөлімінде солардың барлығын үйрететін боламын. Енді осы жерде болымды түрінде түсінікті, яғни ол екінші формасын жаттап алатын болдық. Бұрыс етістіктің енді қазір мен сіздерге қараңыздар, мына бұрыс етістіктің тізімі қазір алдарыңыздан шығады. Яғни ортадағы нұсқасы ол өткен шақ екенін білдіреді. Одан кейін енді қараңыз, бір қызығы оңай жері болымсыз және сұраулы формада дәл, яғни дұрыс етістіктің жасалғанындай не келеді? Did пен didn't көмекке келеді де, етістік бастық формада жүреді. Мысалы, айтып көрейік. Мен университетке барам, бардым, өткен шақта. I went to university yesterday, яғни мен кеше бардым. Егер бармадым болса көмекке didn't келеді, етістік бастық формаға қосады. Яғни I didn't go to university yesterday. Байқасаңыздар, етістік went формасында жүрген жоқ. Go формасында, яғни бастық формасында жүр. Және де сен бардың ба университетке кеше дейтін болсақ, did you go to university yesterday? Яғни не істеді? Етістік go бастық формасында тұр. Өйткені бізге көмекке did келді. Құрметті үйренушілер, өте бір оңай болды деп ойлаймын. Осы тақырыпты дұрыстап үйреніп алыңыздар. Видеоны түсініксіз болса қайта-қайта қараңыздар. Және де қазір vocabulary бөлімінде irregular verbs'ті өтетін боламыз. Назарларыңызға рахмет.